Армардахтағайын тікелей эфирде ұлт саулығы телемханасы және сірмен біремен Арайлы Машарап қызы. Қазақстанда жатыр мойны обыра, елдердегі сүт безі қатерлісігінен кейін екінші орында тұр. Соңғы 20 жылда аталмыш ауру түрі 26%-ға өскен. Адам папилломасы вирусынан туындаған жатыр мойны обыры әлемдегі ең көп таралған қатерлісіктердің бірі. Жыл сайын одан 300 мыңға жуық әйел көз жұмады. Биыл елімізде ұлттық вакцинация күнтізбесіне адам папиллома вирусына қарсы вакцинациялау енгізілді. Соған сәйкес ағымдағы жылдың 3-90-да тиісті контингентке вакцинациялау жүргізіледі деп жоспарлануда. Бұл екпе қашан басталады және кімдерге салынады? Жатыр мойны қатерлісігінің қалай алдын аламыз? Бүгінгі бағдарламамызда осы және өзге де сауалдарға жауап береміз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Облыс онкология орталығының онкогинеколог дәрігері Индира Аманқызы. Қымбатты көрермен, біздің бағдарлама барысында қазір облыстық санитариялық эпидемиология бақылау департаменті басшысының орынбасары Алия Абдықаева келіп қосылатын болады. Әзірге сұхбатымызды Индира ханым, ең алғашқы сауал, енді сізге бастасақ, жалпы жатыр мойны қатерлісігі дегеніміз не? Және қазіргі таңда біздің аймақта аталмыш ауру бойынша қанша ел есепте тұр? Саламатсыздар ма? Статистикалық мәліметтерге тоқталып кетсек, бүгінгі таңда осы 28-ші тамызға мәліметтерге сүйенсек, біздің Қызылорда өңірінде 5778 науқас қатерлі ісікке шалдығып диспансерлік есепте тұрады. Соның ішінде 499 әйел қатерлі ісік жатырмойының қатерлі ісігімен тіркелген. Жатыр мойны қатерлі ісігі дегеніміз, ол жатыр мойнының эпителиалды жасушаларының зақымдалуы, яғни жатыр мойнының қалыпты жасушалары қатерлі ісік жасушаларына айналу процесі деп атаймыз. Оның 4 сатысы бар, 1-ші, 2-ші, 3-ші және 4-ші сатысы. Биылдыққа бізде 889 адам тіркеліп тұр, жаңадан қатерлі ісікпен ауырып. Оның ішінде 50 әйел жатыр мойын қатерлі ісігімен тіркеліп тұр. 2024 жылдың 8 айында 14 әйел осы дерттен көз жұмып отыр. Көбінесе қай сатысында келіп жатады біздің азаматтар? Біздің қуанышымызға орай, 1-2 сатысында келіп жатыр. 50 әйелдің ішінен 13 әйел скрининг бағдарламасымен анықталды. Барлығы да 1-2 сатысында анықталып отыр. Негізінде 1-2 сатысында анықталған науқас әйелдерде осы дерттен толық айығу мүмкіндігі бар. Енді жалпы жаңа айтып жатырсыз, елімізде 650-ге жуық әйел осы жатыр мойны қатерлі ісігінен көз жұмады екен. Енді бұл аурудың пайда болуына не себеп және алғашқы белгілері жалпы сипаты қандай? Енді бастапқы сатысында көбінесе белгісіз өтеді. Әйел көбінесе байқамайды. Бірақ анамнезін жинаған кезде, сұрақты қойған кезде мұқият тыңдап, біз әйелдің шағымдары болады, бірақ әйел ол шағымдарға көп уақыттан бері мән бермейді. Ол ең алғашқы белгілері ол жыныс жолдарынан етеккір арасындағы циклдың ортасындағы қанды бөліністер, немесе жолдасымен жақындасқаннан кейін контакты бөліністер, қанды бөліністер, жыныс жолдарынан сулы жағымсыз иіспен бөліністер, ішінің немесе құйымшақ аймағының ауырсынуы. Бірақ көбісі әйелдер бұл нелерге бермейді, мән бермейді. Аурудың жа, бұл 1-2 сатысында байқалатын белгілер? Байқалу болады, байқалу мүмкін, бірақ көбінесе ол сатысында әйелдер сирек дәрігерге жүгінеді. Асқынған жағдайда не болады? Асқынған жағдайда енді ол басқа ағзаларға асқынуы мүмкін, сүйектерге, бас миына, бауырға таралуы мүмкін. Енді бірақ көбінесе 1-2 сатысында анықталып жатыр. Скринингтің бағдарламасының арқасында осы биылдыққа көбінесе бастапқы сатысында. Пайда болу себептері қандай? Жалпы қазіргі таңда күйзелісті мүмкін айтамыз, мүмкін дұрыс күтінбеу, мүмкін иммунитеттің төмендігі. Қатерлі ісіктің пайда болу себептері өте көп. Әрине ол дұрыс емес тамақтану, дұрыс емес өмір салты, зиянды әрекеттер, темекі шегу, ішімдік. Сосын қазіргі жас қыздар өте ерте жыныс қатынасқа түседі. Анамызында түсік тастау, түсік жасату,
жиі жыныс қатынас партнерін ауыстыру, сосын енді біз айтамыз ғой, ісік алды процестер, ол ісік алды ол кәдімгі қабыну процесі, жатыр мойны эрозиясы көп уақытта емделмеген жағдайда жатыр мойны обырына апарады. Түсінікті. Енді көбінесе қай жас шамасындағы қыз-келіншектер? Бұрын 40-50 жастағы әйелдерде болса, қазіргі таңда аталмыш ауру жас қыз-келіншектерде де көбейіп жатыр. Бұған не себеп? Және біздің статистика бойынша қалай? Біздің статистика бойынша өкінішке орай қазір 30-40 қырықтың ортасында жиілеп жатыр. Әр возраста кездесіп жатыр, бірақ көбінесе 30-40 жас аралығында. Мен жаңағы айтып кеткендей, ол жаңағы көбінесе ол ісік алды процестердің уақытында емделмеуі, скринингтік бағдарламадан уақытылы өтпеуі. Әр емханада мақсатты топ құрылады. Мысалы, жатыр мойны ісігі 40 жастан 70 жас аралығында әр 4 жыл сайын өткізіледі. Жергілікті емханамен сол нысаналы топ құрылып, жергілікті дәрігермен, жергілікті медбикемен сол әйел приемға шақырылып, мазок тапсырады. Мазоктан кейін, егер мазогының результаты теріс мәнді болып шықса, арғарай терең тексерілуге уже онкология орталығына жіберіледі. Сол уақытылы скрининг бағдарламасына өтпеген жағдайда көбінесе кездесіп жатыр. Аталмыш ауруға скрининг қай жастағыларды қамтиды жалпы? 30-70 аралығында 30 жастан бастап әйелдер әр 4 жыл сайын шақырылады. 30 жасқа дейін, мысалы, енді кез келген өзінің денсаулығына алаңдаған қыз-келіншектер осындай аталмыш белгілер мүмкін пайда болып жатқан кезде арнайы бір тексерістерден өтіп, міндетті түрде медициналық мазоктарды тапсыруға болады. 30 жасқа дейін әйелдер жоғарыда айтылып кеткен клиникалық белгілер болған жағдайда болмаса да жылына бір рет міндетті түрде жергілікті акушер-гинеколог дәрігерлеріне көрініп, міндетті бір жылына бір рет онкоцитологияға шұғынды тапсыру міндетті. Енді өзіңіз айтқандай, обыр дертінің туындауына басты себеп бізде әлі күнге дейін болсын, осы қатерлі ісікке деген көзқарастың қалыптасуында дұрыс емес, яғни қате көзқарас бар. Енді көбінесе атын естіген кезде мойындамай жататын науқастар болады, әлде қабылдамай жататын науқастар болады өзінің диагнозын. Жалпы арнайы тексеріліп тұруға біздің өңірдің қыз-келіншектері қаншалықты медициналық тұрғыда сауатты болып келе жатыр? Иә, өкінішке орай бұл диагнозды естігенде, әсіресе елді мекендерде, ауылдық жерлерде көбінесе аталмыш аурудан шалдығатын әйелдер саны көп негізі. Бұл дертті диагнозды естіген кезде әрине оңай емес. Көбісі басқа қалаға, басқа елге, шетелге енді мүмкіндігі болған пациенттер жүгінеді, сенбейді бізге. Бірақ қай жаққа барса да сол диагноз расталып, емі бір дейді. Елді мекендерде тексерілген, елді мекендерде де ол жиі кездеседі. Бірақ скринингтік бағдарлама қазір өте несі көп, көмегі көп бізге. Әсіресе бізге бірінші-екінші сатысында, ерте сатысында анықтауға. Егер әйелді жергілікті емханасы шақырған кезде, уақытылы өткен кезде, өтіп жатса, жатыр мойын қателісігін бірінші-екінші сатысында анықтауға 100% мүмкіндігі бар. Түсінікті. Құрметті көрермен, біздің тақырыпқа қатысты арнайы дайындаған бейне ақпаратымызға назар салайық, содан соң эфирімізді ары қарай жалғастырамыз. Жатыр мойны обыры әйел адамдарда кездесетін онкологиялық аурулардың үштігіне кіреді. Негізінен бұл дертке адам ағзасындағы папиллома вирусы себепкер. Көбіне жатыр мойны обырына 45-50 жастағы әйелдер шалдығады. Алайда онкологтар соңғы уақытта бұл аурудың жас әйелдерден де анықталып жатқанын айтуда. Жатыр мойны обырының пайда болу себептері: темекі шегу, иммундық жүйенің әлсіреуі, бұрын болған немесе ағымдағы хламидия және жыныс жолымен берілетін басқа да инфекциялар, артық салмақ, жүктілікке қарсы дәрі-дәрмек, ұзақ уақыт қабылдау, ерте жүктілік, ерте басталған жыныстық қатынас. Онкологиялық ауруларға соның ішінде жатыр мойнының обырына тұқымдық бейімділік. Менструалды кезеңнен тыс уақытта қан кету жатыр мойны обырының негізгі белгілерінің бірі болып саналады. Сонымен қатар иісі жағымсыз ақшыл бөлініс, іштің төменгі жағының аурулары, салмақ жоғалту, шаршаңқылық және кейде зәрде қан пайда болуы да осы ауру белгілеріне жатады. Бойыңызда қан кету, зәр шығару кезіндегі ауырсыну, менопаузадан кейінгі қан кету, кіші жамбастағы ауырсыну белгілері,
вагиналды жайсыздық сынды белгілер туындаса, дереу дәрігерге қаралу керек. Сұхбатымызды жалғастырамыз. Құрметті көрермен, біздің студиямызға облыстық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Алия Адресова келіп жайғасты. Студиямызға қош келдіңіз. Енді біз бағдарлама басында айттық, қазіргі таңда жатыр мойны қатерлі ісігіне қарсы, яғни күнтізбеде жалпы жаңадан вакцинациялау енгізіліп жатыр екен, яғни адам папиллома вирусына қарсы. Бұл екпе қашан басталады және кімдерге салынады? Жалпы Қазақстан Республикасының үкіметінің 612-ші қаулысы бар. Осы қаулыға сәйкес біздің жұқпалы ауруларға қарсы жүргізілетін профилактикалық екпелердің күнтізбесі белгіленген. Биылғы енгізген өзгерістердің бірі осы адам папиллома вирусына қарсы енгізіліп жатқан вакцинация. Бұл республикалық бюджеттен қаржыландырады, яғни вакциналарды республикалық бюджеттің қаражатына сатып алады. Вакцинация біз жалпы республика бойынша, оның ішінде Қызылорда облысында қыздарымыздың 11 жастағы қыздарымызға екпе жүргізіледі. Жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының кеңесіне сәйкес адам папиллома вирусына қарсы екпе тек қана 11 жастағы қыздармен шектелмейді, 11 мен 14 жасқа дейінгі қыз балдарға екпе жүргізуді кеңес береді. Кейбір мемлекеттер тек қана қыздармен шектелмей, ұлдарға да екпе қатарластырып жүргізіліп жатады. Екпенің тиімділігі жайлы жалпы адам папиллома вирусы жайлы толыққанды ақпарат беріп өтсеңіз. Жалпы бұл адам папиллома вирусына қарсы екпе неліктен енгізді десек, ұлттық алдын ала егу кестесіне сәйкес, бұл адам папиллома вирусы әйелдердің жатыр мойнының ісігін тудыратынын ғалымдар дәлелдеген. Жалпы бұл адам папиллома вирусы бір өмірде әйел, мысалы алатын болсақ, 10 әйелдің 8-і жұқтыратындығы анықталған. Дегенмен ағзамыз бұл вирустан емделіп, сауығып кететінде мүмкіндігі бар. Дегенмен де бұл ұзақ ағзада сақталып келсе, 5 жылдан жоғары уақытта ағзада болатын болса, бұл созылмалы түріне айналады да. Сонымен қатар адам папиллома вирусының қатерлі ісік тудыратын онкогенді түрлері бар. Типтері, сол типтері жаңағы айтып кеткен жатыр мойнының ісігіне әкеліп соқтырады. Жалпы жаңағы айтып кеткен жатыр мойны ісігі бұл сүт безі ісігінен кейінгі Қазақстан Республикасында екінші орында алып отыр екен. Қазақстан Республика бойынша бұл көрсеткіштер өте қуантарлық емес, керісінше аурушаңдығымыз осы қыз-келіншектер арасында жыл сайын жоғарылап отырғанын айтып өтті. Сонымен қатар Қазақстанда жылына жаңадан 2000-ға жуық жағдай тіркелсе, оның 600-і өлім жағдайымен аяқталады екен. Күніне орташа есеппен 2 әйелде осы жатыр мойны анықталып отырады екен. Сол бұл жаңағы тәжірибе өзге мемлекеттерден жаңағы алынып, яғни бұл мемлекетіміздің 194 еліміздің 130-ында осы адам папиллома вирусына қарсы екпелер жүргізіліп жатыр. Бұл екпенің басталғалы 10 жылдай уақыт болды. Өзге мемлекеттерде бұл көрсеткіш өте жақсы болғасын, біздің Қазақстан Республикасы да осы екпені жаңағы ұлттық алдын ала егу кестесіне енгізуді жөн көріп, осы екпелер қолға алып жатырмыз. Бұл іс-шаралар негізі биыл басталған жоқ. Бұл Қазақстан Республикасында 2013-2015 жылдары пилотты жүйе бойынша Петропавл, Атырау облыстарына және Алматы, Астана қалаларында екпелер жүргізілген болатын тұғын. 18 бен 32 жас аралығында қыз-келіншектерге. Дегенмен осы сол кезде ақпараттандыру жұмыстары жеткіліксіз болғандықтан, сонымен қатар егуден кейінгі 2 қызда жаңағы талып қалу фактілері орын алғаннан кейін бұл екпелерді сол кезде тоқтатып қойған болатын тұғын. Одан ортасында коронавирусты инфекциялар пандемиясы басталғалы бері бұл іс-шараны әрі қарай жүргізуге шама қиыншылықтар туғызуына байланысты осы 24-ші жылға қалды осы екпелерді енгізу шаралары. Енді осы вакцинациялаудың жатыр мойны обырына қарсы тиімділігі қандай? Зерттеулер нәтижесі қашан басталмақшы? Ағымдағы жылдың, яғни 24-ші жылдың 42 айының 2-ші декадасында басталады деп жоспарлап отырмыз. Вакцина, Гардасил деген вакцинамызды пайдаланамыз. Бұл Қазақстан аймағына, территориясына бұл вакцина келді. Бүгінгі таңда тексеру
нелерінен жүргізіліп жатыр. Жаңағы өздеріңіз білесіздер, вакцинацияға пайдаланатын, то есть екпелерге пайдаланатын вакциналарымыз бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының сертификатын алған вакциналар болады. Әр өндіруші өзінің заводында тексеруден өткізсе, сонымен қатар дүниежүзілік денсаулық сақтау сертификат берер алдында, ұйымы сертификат берер алдында да тексеруден өткізеді. Және әр мемлекет өзінің аймағына енгізгеннен кейін, кіргізгеннен кейін тағы да бір тексерістен өткізу тиісті. Бүгін таңда осы этапта жүргізіліп жатыр. Екпелерімізге 10 нәтиже бергеннен кейін, қолдау көрсетілгеннен кейін, жаңа тексеру бәрі нәтижесі 10 болғаннан кейін, екпелер жаңа егу шаралары жүргізіледі деп айтып кеттім. Бүгінгі таңда ұйымдастыру шаралары жүргізіліп жатыр, яғни түсіндірме жұмыстары бірінші этапта. Жалпы бұл ұйымдастыру шаралары осы жолғы екпелердің несі 2023 жылдың күзінен бастады. Яғни біз жаңағы медициналық қызметкерлер арасында оқыту сабақтарын жүргіздік. Бүгінгі таңда егу аяжандарына қайтадан аттестация жүргізіп жатыр, осы екпе жүргізетін жаңа медицина қызметкерлері арасында. Сонымен қатар осы ертең оқу жыл несі басталғалы 1 қыркүйекте ата-аналар арасында түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз, арнайлап әр мектепке ұйымдастырып жаңағы жиналыстарды. Сонымен қатар 11 жастағы қыздарымыздың жаңағы нелерін арасында тиімділігін айтып кетеміз. Қанша басалынады деп жоспарланды? Жоспар бойынша біз 95% қамту керекпіз. Жаңа 11 жастағы қыздардың облыс бойынша 8,5 мың қызды тізімін жасақтап отырмыз. Бұл екпе екі турда жүргізіледі, егу арасында интервал 6 айды құрайды. Енді тағы айтып кеттің жаңа тиімділігі жөнінде. Жаңа айтып кеттің, пилотты жүйеде 13 пен 15 жылдары екпелер жүргізілді деп Қазақстан төңірегінде. Осы біздің Қазақстан Республикасының онкология және радиология ғылыми институтының жаңағы дәрігерлері екпе алған және екпе алмаған 18-32 жас қыз келіншектер арасында тексерулер жүргізген. Соның тиімділігін айтып кеткен болатын және жариялады. Барлық жаңағы нелерде, сайттарда, жаңағы барлық ақпараттандыру жүйелерінде екпе алған 1120 қыз келіншектермен дәл сол аналогичный 1120 екпе алмаған қыздарын тексерген кезде екпе алмаған қыз келіншектердің әрбір 5-ші әйелде жаңа адам папиллома вирусы анықталған. Оның ішінде жаңағы 26%-ында жаңа онкогенді жатыр мойын ісігін тудыратын именно жаңағы 16-18 типтегі адам папиллома вирусы анықталғанын көрсетті. Сонымен қатар екпе алғандардың ішінде де жаңағы әйелдердің жаңа несі жағына да денсаулық жағына да ілгерілік байқалғанын тағы да айтып кеткен болатын. Осы жаңағы нәтижелерді екпеден кейінгі сонымен қатар өзге мемлекеттердің алған тәжірибелерінің жаңа алға қойып көрсеткіштерін жатыр мойының вирусының жаңағы жұқтыруын алдын алу мақсатында жүргізіліп жатқан іс-шара болып екпелерді. Біз енді екпе мәселесіне келген кезде жасыратын жоқ, қоғамдық қабылдау өте қиын болады. Ол сәби туылғаннан бастап салынатын екпелерге болсын. Қазіргі таңда енді 11 жастағы қыздар бұл жасөспірімдіктің алдында, яғни жасөспірім кезеңінің алдында тұрады. Олардың ата-аналарына қаншалықты түсіндірме жұмыстары жүргізіледі? Жалпы екпелердің барлығына, бұл жерде адам папиллома вирусына ғана қарсы емес вакцинасы, жалпы біздің нормативтік құқықтық актілерімізге сәйкес екпелер алар алдында міндетті түрде ата-аналардың рұқсатын аламыз. Ол біздің жаңағы айтып кеткен қаулымызда да және бұйрықтарымызда жазылып көрсетілген. Міндетті түрде біз егуге тиісті жаңағы мақсат топтағы бар ғой балдарымыз, соны екпенің алдында дәрігерлік тексеруден өткізіп, дәрігердің тексеруінен өткеннен кейін, яғни жаңа денсаулығында ақауы болмаған балаларға екпе жүргізетіндігін ол растайды құжатта, дәрігерлердің растауы болады. Сонымен қатар ата-аналардың келісім алғаннан кейін бар екпе жүргізіледі. Иә, өкінішке орай ата-аналар арасында, оның ішінде жас аналар арасында екпелерге қарсылық білдіріп жатқандардың саны артып келеді. Дегенмен де бұл жерде айтып кету керек, көп жағдайда ата-аналардың түсініспеушілігі жұқпалы ауру жоқ болса, неліктен біз екпе жүргіземіз деген осындай пікірді алға қояды. Дегенмен де бұл жұқпалы ауруларға қарсы екпелер бұл кеше ғана басталған іс-шара емес, бұл 60-шы жылдан бергі келеатқан үзбей жасалып келеатқан іс-шара. Осының арқасында көптеген вакцинамен басқарылатын жұқпалы аурулардың деңгейі күрт төмендеді. Күрт төмендеген былай тұрсын, спорадикалық жағдай, яғни 1-2 сараң ғана жағдай тіркеліп
жатты. Бүгінгі таңда жаңа ата-аналардың жаңа түсініспеушілігі дұрыс ақпарат алмағандықтан екпелерін бас тартып атқанын салдарынан бүгінгі таңда вакцинамен басқарылатын жұқпалы аурулардың тіркелу орын алып келеді. Өздеріңіз білесіздер, 2 жылдан бері қызылша аурумен біз күресіп келатырмыз. Қазір бүгінгі таңда көк жөтел ауруы басын көтеріп отыр. Бұл аурулардың барлығы вакцинамен басқарылатын жұқпалы ауру. Яғни осы ауруға шалдыққандардың жаңағы айтып кеткен қызылша болсын, көк жөтел болсын, 82% екпе алмағандар. Яғни қорғалмаған, сырттан ауру тасымалданған кезде қазір миграция көрсеткіші жоғары. Өздеріңіз білесіздер, шет елге бару ол қазір проблема емес. Сондықтан сырттан тасымалданған кезде аурудың әр қарай таралып кетуіне егілмеген балдардың саны ұлғайған сайын ол әр қарай аурудың жұқтыруына себепкер болады. Ұжымдық иммунитет жоқ. Жаңа айтып кетейін дегенім, неліктен бізге дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы егілуге тиісті мақсат топтағы балалардың 95% қамты деп бізге ұсыныс береді. Себебі 5% ол денсаулық жағдайына байланысты екпе алғысы келсе де ала алмайтын балдарымыз болады. Жаңа айтып кеттім ғой, егу алдында біз дәрігерлердің несін аламыз, тексеруден өткіземіз. Қарсы көрсетілімдер жайлы қазір айтамыз. Я ұжымдық иммунитетті қалыптастыруда екпенің маңызы зор ғой. Енді сіз айтқан жаңа 5%-ға қандай көрсетілімдер жатады балаларда? Жалпы біздің жаңа бұйрықтарға сәйкес әр екпеге қойылатын өзінің қарсы көрсетілімдер бар. Оның уақытша көрсетілімі бар, ұзақ мерзімге көрсетілетіні бар. Уақытша деген жаңағы обострение дейді ғой. Жұқпалы аурулардың жаңағы өршуларын абастрене кезеңінде дене қызуы көтеріліп тұрса, соматикалық аурулардың жаңағы белгілері бар болатын болса, міндетті түрде дәрігер оған уақытша медициналық шегініс береді. Ол уақытша медициналық шегінісін өзінің белгілеген мерзімі болады. Яғни ол сауығып кеткеннен кейін, денсаулығы жақсарғаннан кейін қайтадан ол екпе жүргізеді. Ал бір ауруларымыз болады, жаңағы ісік аурулар болады, жаңағы неврологический аурулар болады. Ол ұзақ мерзімге, яғни бұл міндетті түрде андай, то есть міндетті түрде емес, екпелерді ала алмайды. Жаңа айтып кеткен 95%-ның бесеуі сол балалардың үлесіне жатқызып отыр. Яғни ол ауру сырттан, мысалы 95%-ы қамтылып отыратын болса, осы екпелермен сырттан тасымалданған күнде де жұқпалы ауру әрі қарай таралып кетуіне сезімтал организм болмағаннан кейін таралуға жол берілмейді ғой. Сондықтан жаңағы өзі денсаулығында ақауы бар балдарымызды біз сол мақсат жаңағы екпе жасап, сау балдарымызды екпемен қамтып біз қорғай аламыз. Көп жағдайда ата-аналарымыз тек қана өз балдарының ғана ойлап отырады да екпен жасатпайды. Бұл да дұрыс емес. Ол сау бала болып екпелерін алып, ол қорғанмаса, жаңағы сау ауру денсаулығында ақауы бар балдарымызды қорғанмасақ, ол әрі қарай асқыну жағдайларын алып келуі мүмкін. Ал әрбір жұқпалы ауру ол өзінің асқынуларымен қауіпті. Тағы да бір екпелерден бас тартатынның бір себебі ата-аналардың жұқпалы аурумен ауырып, өмірлік иммунитет алған абзал жаңағы вакцинаны енгізгенше деп айтады. Ол да дұрыс емес деп ойлаймын, себебі әр адам ағза әртүрлі жаңағы ауруды өз бойынан өткізеді. Иә, бір бала жеңіл өткізуі мүмкін, бір бала ауыр өткізуі мүмкін. Сондықтан біз екпе алар кезде жаңағыдай вывод айтатын болсақ, ата-аналар ауырып иммунитет алған абзал деп айтатын ата-аналарға айтқым келгені, неге таразыға қою керек бұл баланың жаңа денсаулықта қаншалықты сенімді бұл ауруға. Рұқсат бермеген жағдайда не болады ата-аналар? Рұқсат бермеген жағдайда біз мәжбүрлеп екпе жүргізе алмаймыз. Бүгінгі таңда біздің шараларымыз тек қана түсіндірме жұмыстармен әрбір ата-ананың санасына жеткізу, осы екпенің тиімділігінің жоғары екенін, екпе жүргізгеннің нәтижесі бар екенін. Мен мысалы вирусты гепатит ауруын айтатын болсам, 2000 жылы санаулы қаражат бөлінді жергілікті бюджеттен, біз тек қана ауру ошағында ғана екпе жүргізуге мүмкіндігіміз болды. 2011 жылы жергілікті бюджеттен бөлінетін қаражат 4 есе ұлғайып, 158 миллион бөлініп, біз 2 жастағы балаларға мақсатты түрде екпе жүргізуге қол жеткіздік. Соның нәтижесінде қазір вирусты гепатит ауруларының деңгейі біршама төмендеді. Яғни 2000 жылдары бір елді мекенде, облыс демей ақ қояйын, бір шиелі ауданның елді мекенінде 2000 жағдай ауру тіркелсе, жыл жаңа екпе жүргізгеннен кейін 10 жылдан кейін нәтижесін берді. Бір жылда 8 жағдай тіркелген сондай фактілер болды. Сондықтан бұл екпелердің тиімділігі өте жоғары. Осыны айтып кету керек. Қандай әсер болуы мүмкін екпе алғаннан кейін балада? Екпе жалпы бұл вакцинация дегеніміз бұл аурудың қоздырғышының немесе әлсіретілген немесе өлі түрінің ағзаға енгіздіреді. Енгізген кезде ағзада біршама өзгеріс болады. Яғни ауырмайды дегенмен де ауырған секілді өзгеріс болады. Яғни дене қызуының субфебрильді, яғни 37
жеті градусқа дейін көтерілу, екпе салған орының ауырсынуы деген фактілер ол болу міндетті. Өйткені жаңа айтып отыр ғой, қалыпты жағдай. Ал температурасы одан да жоғары болып, бала мазасызданып жатса, әрине ол кезде ата-ана екпе алғанда міндетті түрде дәрігерге көрініп айту керек. Бүгінгі таңда жаңа айтып отырмын, адам папиллома вирусына қарсы екпе ол өте жеңіл өткізілетін екпенің бір түрі екенін тағы да айтып кетті. Егуден кейін қолайсыз көріністерінің тіркелмеді деген деңгейде болып отырғанын тағы да айтып кетті. Өзге мемлекетте жүргізілген егулердің нәтижесінде. Ал жаңа айтып кеткен температурасын сәл көтерілуі ол қалыпты жағдай. Бұл жерде ата-аналар тағы да түсіндіру керек. Көп жағдайда жаңағы жұқпалы ауру, жедел респираторлы вирусты инфекция болса да, мысалы инфекцияны жұқтыратады ғой, сол кезде жаңағы скрытый формада өткен кезде екпе алып қалса, әрине ол жұқпалы ауру итак жаңағы ОРВИ-мен жұқтырғаннан кейін болып жатады фактілер, жаңағы дене қызуын өршуі, баланың мазасыздануы деген сияқты. Бұл жерде ата-аналар дұрыс не істемейді. Екпеден кейінгі біздің көріп отқан нәтижеміз деп осындай теріс антиваксерлық есебінде ақпарат беріп жатады. Бұл жерде тағы да жаңа айтып кету керек, дәрігерлік тексеруден мұқият өту керек. Бала екпе алар алдында міндетті түрде жаңағы эпид-анамнез жинау керек. Эпид-анамнез деген ауру ошағында байланыста болған жоқ па, жұқпалы аурудың ошағында мысалы. Ол ата-аналар көп жағдайда жасырады, айтпайды, әртүрлі енді білмеймін енді қандай не болатын, жаңағы балабақшаға жібермей қояды деп па, әр мақсатта жасыру да мүмкін. Тұрмыстық мәселелер болады. Иә, сол кезде ата-ана оны ақпаратты дұрыстап айту керек, өйткені сұрастыру нәтижесінде біз анықтаймыз қандай аурумен ол байланыста болғанын. Тағы бір сұрақ қойғым келеді. Біз көріп отырған көрермендерімізде мынадай сұрақ туындауы мүмкін. Бұл міндетті түрде 11 жастағы қыздарға бола ма, әлде 18 жастан асқан осы жатыр мойны қатерлі ісігінің алдын алғым келеді деген азаматтар болса, тұрғындар болса, вакцинация алу жолы оларға жеткілікті ме, әлде ақылы бола ма? Өте жақсы сұрақ. Өйткені мен өзім лично маған онкологтардың өзі қуанып осы екпенің енгізіліп жатқанына қуанып не білдіртіп жатқанын өзім көрдім. Себебі олардың таныстары, біздің көршілес Өзбекстанда, Қырғызстанда осы адам папиллома вирусына қарсы өзі енгізілген былтырдан бері жүргізіліп жатыр. Таныстарының сол мемлекетке барып екпе алып келгендерін айтып мындай ақпарат ретінде маған ұсынып жатыр да, ол қуантарлық жағдай. Өйткені атан жаңағы дәрігерлердің қаншалықты дұрыс түсіндірді жаңағы қыз келіншектерімізге қаншалықты бұл қауіпті несін екенін. Сондықтан олар өз денсаулығын ойлап өзге мемлекеттен екпе алып келіп жатқан фактілер бар. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының бюджеті бөлініп жатқан жаңағы 11 жастағы деп тұрмыз. Дегенмен де жаңа дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының беріп жатқан кеңесіне сәйкес біз 11 мен 14 жасқа дейінгі қыз балдарға ғана екпе жүргіземіз. Басқа өзге жастағыларға тек қана пока өзі осы уақытта ақылы түрде жүргізіледі. Республикалық бюджеттен ол қаржы қарастырылмаған. Ақылы түрде екпе бағасы қанша болады? Бағасын енді ол жеке өзінің несі, егу бөлмесі өздерінің қоятын бағасы. Негізгі бұл вакцина, бұл арзан вакцина емес, бір дозасы 50 мың теңгедей тұратын вакцина. Бұл екі рет салынады деп жаңа айтып кеттім. Интервалы 6 ай мен 12 ай аралығында екпе алуға несін беріп отыр, бюджет қарастырылған. Бүгінгі таңда тек қана жаңағы айтып кеткен 11 мен 14 жасқа дейінгі қыздарымызға ғана қарастырылып отыр. Енді болашақта жаңа айтып кеттім, өзге мемлекетте 130 мемлекеттің 47-сінде ұл балдарға да екпе жүргізіліп жатыр деп жаттым, айттым ғой жаңа. Сондықтан Қазақстанда болашақта бұл жаңа тәжірибені алып өздеріне не қылады деп бізге сендіріп білдіріп отыр. Екпе жүргізетін диапазон жаңа контингентін ұлғайтады деп. Біз енді 1-2 минут эфир уақытын аяқталуға жақын қалды. Қысқа нұсқа қорытынды ретінде вакцинациялауға шақырамын десеңіз, мархабат. Енді жаңа эпидемиолог ретінде ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде деп сол тақырыпты айтып, мен екпе алудан қашпай керісінше уақытылы екпе алуға шақырамын ата-аналарды. Иә, мен де әріптесімнің сөзіне қосыламын. Ол бір үкім емес екен, тағы да айтып кеткіміз келеді. Обырдың алдын алу әр адам өзінің қолында. Ата-аналарға да немесе осы 11 жастағы қыздардың қамқоршыларына да айтқымыз келеді, екпеден бас тартпай уақытылы қыздарын осы вакцинациядан өткізсе. Келіп осындай маңызды ақпараттармен бөліскендеріңіз үшін алғыс айтамыз. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Аман сау болыңыздар. Ұлт саулығы әр адамның өз денсаулығына деген жауапкершілігі негізінде қалыптасады, ал кез келген дерттің дендеп кетпеу үшін оның алдын алуымыз қажет. Өмірде деннің саулығына жететін байлық жоқ, ендеше ұзақ жасаудың бас кепілі салауатты өмір салтын сақтау болады.
Біз сіздермен келесі сәрсенбіге дейін қоштасамыз. Аман тұрсыз, кеше.